Қаңтардың алғашқы күндері Қазақстанның бірнеше қаласында басталған наразылық Талдықорғанға да жетті. Қала орталығында жиналған халықты полиция орталық алаңға өткізбеу үшін бар күшін салды. Қалқанды жасақ қойды, газбенді улап көрді. Ереуілдеткендерді Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев та тоқтата алмай тіпті балағаттап жіберді. Оқиға әп-сәтте өзгерді. Ереуілдеткендер Талдықорған облысы әкімдігінің алдында тұрған Нұрсұлтан Назарбаевтың ескерткішін қиратып, таспен атқылады. Облыс әкімдігінің ғимаратын өртеп, Назарбаевтың ескерткішін өртенген әкімдік алдына іліп қойды. Оқиға неден басталды? Айша Бибі қоғамдық бірлестігінің Алматы облысындағы төрайымы Жазира Қамолданованың сөзінше, газ бағасын 50 теңгеге түсіру талап еткен жаңаөзендіктерді қолдау үшін Талдықорған белсенділері қаңтардың 3-іне видео челлендж түсіруге талпынған. Полиция күштеп әкеткен соң ертеңіне қала сыртына барып түсірген. Біз біргеміз бе? Біргеміз! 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 Қаңтарған полиция белсенділерді ол жақтан да автозаққа сабап кеткен. Оларды іздеп полицияға барған 86 адамды қамаған. Ал 86 адамды жоқтағандар күрт көбейген. Халықты жинамас үшін қазір босатып жіберіңіздер. Содан кейін саласыздар, штрафтарыңызды саласыздар ма, жоғалды қамайсыздар ма, әкімшілік жазаға тартасыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Бірақ қазір мына жерге талпа сасабайт етпеңіздер. Деп ескерттім, айттым, солай қайтарып жіберіңіздер, Құдай үшін мына жағдай шиеленіспесін. Жоқ, өксілер тыңдаған жоқ. Ұстап отырды, кешке жақын сағат 8-дерге тамам ба, бірақ босатты ғой деймін. Ол кезде уже халық деген көп жан-жақтан жиналған, бәрі мына жерде айғай-шу болды. Қыздар да жүр, әйелдер де жүр, жастар да жүр, үлкен адамдар да жүр ішінде, неше түрлі. Олардың ешқайсының қолына мен қару, я болмаса жаңағы бір үйдейік, бүйдейік деген бір дауыстарды естіген жоқпын. Ондай болған жоқ. Ал енді мына террористер дейді, мен террористердің маңы тұрмақ шаңында көрген жоқпын. Террорист дегенді біз енді білмесек, онда несіне біз жер басып адам болып жүрміз. Террорист дегеніміз белгілі нәрсе ол. Олардың қолдарында қару болу керек, олар бір топ болу керек, олар көзге көріну керек, олардың өздерінің ұрандары бар, болмаса өздерінің жаңағы іс қимылдары бар, ол белгілі ғой. Ол бесенеден белгілі. Оны айтып та қажет жоқ деп ойлаймын. Енді менің бұл жерде ең басты айтарым сізге. Біздің құқық қорғау органдары әу баста дұрыс қимылдамады. Неге бұлар сес көрсетіп, неге бұлар күш көрсетіп бейбіт халыққа? Талдықорғандағы әкімдік пен полиция басқармасына және СИЗО-ға шабуыл жасады деген ақпарат тарады. Дүрбелеңнен кейін ресми бақ Алматы облысында 430 адамның ұсталғаны жайлы хабар таратты. Талдықорғанда қираған Назарбаевтың ескерткіші республиканың назарына аударды. Мереке құтты болсын, Жетісу! 2016 жылы облыс әкімі Амандық Баталов пен Нұрсұлтан Назарбаевтың інісі Болат Назарбаевтың қатысуымен қойылған ескерткішті өкімет қайтадан орнына қоя ма, жоқ па? Әрине қоймайды. Қоймайды. Мен ойлайым, ол халықтың наразылығын одан сайын арттырады. Сол керек па? Халық ол кісінің ескерткішін құласа, яғни ол кісінің жаңағыдай іс-әрекетіне, қазіргі басқарып жатқан жүйесіне қарсы деп ойлаймын. Сондықтан құлатты деп ойлаймын. Енді ары қаратай ол ескерткішті қоюдың мәнісі жоқ меніңше. Алайда басқаша ойлайтын жастар да бар. Олар Назарбаевтың еңбегі ерен, ескерткішін қиратқаны дұрыс болмады деп санайды. Негізі дұрыс болмады деп ойлаймын негізі. Неге? Не дегенмен біздің елімізді құрып, енді алғашқы президентіміз ғой, елбасымыз, сол кісі болғаннан кейін ол кісінің жаман жақтарын білмеймін енді мен. Жақсы жақтарын ғана естігеннен кейін жаман жақтар жоқ деп те ойлаймын. Назарбаев болмаса тәуелсіздік болмайтын еді ғой бізде. Назарбаевтың арқасында деп ойлаймын тәуелсіздік алған. 2016 жылы облыс әкімдігінің алқалауымен Нұрсұлтан Назарбаевқа қойылған ескерткіштен қалған жалғыз белгі осы. Кезінде өте ірі еңселі ескерткіш болған. Енді бұл ескерткішті қайтадан қалпына келтіре ме, жоқ па? Бұны біз облыс әкімдігінен сұрап көрмек болдық, бірақ нақты жауап ала алмадық. Алаңдағы аласапыраннан кейін комендант сағаты енгізілді. Қаңтардың 8-іне көшеде жөнімен кетіп бара жатқан бір үйлі жан опат болды. Тағы бір отбасының азаматы досымен бірге оқ қашып, әйелі ғайыптың күшімен аман қалды. Әскери бөлім маңынан өткен кездейсоқ малшыда мерт болды. Мұнан өзге тағы да қанша адам өлгені белгісіз. Облыстық ішкі істер басқармасынан ақпарат алу мүмкін болмады. Бір үйді
өлтүрдү, шаңырагын ортосуна түшүрдү. Осума халкты коргойтун аскерибиз. Кешки саат 8'de комендант саатына жетпей коноктан кайтууга умтулган бир отбасы Болат менен Алтына жана 15 жаштагы кызы каңтардын 8'inde жасактын колунан окка ашкан. Сол күндөн баштап койдуйм 8'de режим башталды депти. А биз сол режимдин 8'ге ден башталган действительно билген жокпуз биз. Биз өзүбүз лично ошо ситуация болгон кезде баштап, сол кезде барып бирок билдик. Алдында телевизорду ашып караганда ылгый саат 11'den 7'ге чейин комендантский час деп айтатын. Сон кай каналды ашсаңыз солай болот, солай болот. Сонун мен биз өзүбүз лично 11 деп түшүнүп жүрдүк. Энди сол күнү алар да солай деп ойлаган чыгар. Энди саат 11'ге чейин үйүбүзгө жетип алайык деп ойлаган чыгар. Төбөмүздөн жай түшкөндөй болду. Бир үй шаңырак ортосуна түштү. Мынаки үй каңырап бос калды. Мен шырагы жагып күндө кезек-кезек ошо үйдө жүрмүз. 36-37 жаштарда Алладан сурап жүрүп узак убакыт. Өз жаштары келген кезде туган кыз эди жалгыз кыз. Сол үчүн өмүр сүрөмүз, Нурай үчүн өмүр сүрөмүз деп. Сол Нурайсыз тамактарынан асы өтпөйтүн экөөсүн Нурай деп кызымызды акылдуу болуп өсүп келатыр. Абдан аткан, до такой степени они, может, наслаждение получили от этого, когда стреляли. Вообще, тело жок дейді, до такой степени, не. Иә, Нурболаттың. Нурболаттың телосы жок дейді почти. Қарамаңыздар деді ғой. Қарамаңыздар деді бізге, ашпаңыздар деді. Сөз жүрден шығу. Әр адамға моргқа 30 мыңнан төлетті. Әр адамға 90 мың төледік біз моргтан алу үшін ана 3 адамды. Сонгин 10 мыңға салафан сатып алыңдар, потому что до сих пор кровь сочится с них деді. Бетінде көрген жоқпыз біз, например, кетті шу. Материал мен. Иә, орап тастады да вообще. Ну, сундук қоймады. Үш адам кетіп отыр, например. Даже кім жауап береді осы үшін? Кім кінәлі? Кім жауап береді? Стреляли военные, например. Военный болған, ОМОН болған, Арлан болған. Вот. 8 человек было, 4 ДШБ-дан деді, 2 Арлана, 8 адам. 8 адам автоматпен атқанда адамнан не қалады? Қайтыс болғандардың туыстарына Талдықорғандағы әскери тергеу басқармасы әскерилердің әрекетінде қылмыстық сипат бар деп жауап берген. Алайда оқ тиген көлік комендант сағат кезінде әскерилердің тоқта деген бұйрығына бағынбаған деп жауап берген. Бұл хатта да Талдықорғандағы комендант сағат 8'ден басталатыны көрсетілген. Дегенмен ақпарат құралдарындағы хабарға қарағанда Талдықорғандағы комендант сағат қаңтардың 9 күні ғана кешкі сағат 8'ден басталған. Оның алдында Қазақстан президенті мынадай мәлімдеме жасаған еді. Правоохранительным органам и армии мною дан приказ открывать огонь на поражение без предупреждения. Опат болған отбасының туыстарының бірі машинеге оқ атылған жерді көрсетті. Иә, машина осы жақтан келген, мен осы балонның жарылғаннан кейін келіп тоқтаған ғой, талға барып тіреліп тоқтаған мен. Көрген жеріміз осы міне біздің. Сол машинаның өзі? Иә, мынау сол ізі. Міне осылай кеп тоқтаған осы жерге. Мына талға барып, мына жерде стеклолары жатыр міне. Мына жерде міне қан жатыр міне, көрдіңіз ғой. Міне осыған кеп тірелген. Міне осы жерде. Ол қай жақтан атылған? Атқандар қай жерді қорғап тұрған? Бірдеме қорғап тұрған ба, күзетіп тұрған ба, не ол? Кім ол? Патруль үркетке шығар деп ойлаймыз енді, біз білмейміз одан басқа оларды. Ол жақта іштеген жоқ қой бұл жерде. Мыналар, мына жақта жылой, мына жақта жылой. Қанша метр қашықтықтан атқан? Білмеген, ана жақтан артыңыздан келіп атқан жоқ, қанша атқаны белгісіз ғой енді. Шамамен анау жерлерде тұрған ғой машина. Келе жатқан ғой бері атқан содан. Деп ойлаймын, ол расым жерде жол жатыр ғой, көрдіңіз ғой мені. Оқ деген машина осы жерден шамамен 200 метр жерде. Мына жерде арнайы қорғауды қажет ететін бір арнайы объекті, әскери нысан ештеме жоқ. Тек қана полиция бөлімшесі ғана бар. Осы жерден атқан болуы мүмкін деп болжап тұрмыз. Мерт болған тағы бір бейбіт адам жайлы бізге Алматы облыстық заң кеңесі палатасының заңгері Берден Қадыр айтты. Оның сөзінше әскери бөлім жанындағы өз меншігіндегі жерде өз жөнімен кетіп бара жатқан аттылы адамды ай мен күннің аманында оққа ұшқан. Ат матыменен атып өлтіреді. Өлтіріпті ма? Ат матыменен атып өлтіреді. Мынаны қараңыз. Мынау не сұмдық? Өздерге ме? Өзі өлді. Жабы жас жігіт. Өзіміздің әскері атып тастады. Ол қашан болған? 3-4 күн болды. Бұл атты ала алмай, аттың өзі 3 күн ба 4 күн жатты. Ол неге алғызбайды? Жақындатып тұрайын жерге. Атамыз, келген адамды атамыз дейді бәрі. Міне. Ол ашық жатқан жер емес па? Ашық жатыр. Міне осындай орышалақ, осындай нәрселер адамдардың ашу ызасын туғызады. Халыққа біз
жаңа айтқан сөзім қайталап айтайын, халыққа біз халық ретінде қарауымыз керек. Мал ретінде, тобыр ретінде емес. Жаным не үшін жүрдім, осы жер мен не үшін жүрдім ғой. Жаным болса, өлім болса, жерде не үшін жүрдім ғой. Қаңтардың 7-сі күні кешкі 8-ге қарай үйден шыққан ерлі зайыпты Қайрат Нұрғалиев пен Лаура Нұрғалиева және достары Андрей мінген көлікке де оқ атылған. Қайрат пен Андрей сол жерде тіл тартпай кеткен. Мына жерден жаңағы күйеуім, наверное, сол газды басып жүрді ау деймін. Содан машине шалқақтап, міне шынының өзі көрініп жатыр ғой, азмаш шыны. Содан ана жерге барамыз. Жолда осылай жүреміз. Мен рульді ұстай алмай қалам. Рульді ұстай алмай қалам, күйеуім газды басып қалған. Рульді ұстай алмай қап, шалқақтап, жаңағы мына арқа түсіп кетеді, алдыңғы дөңгелек түсіп кетеді. Мен өзім ойлағам, рульді ұстап үлгерсем, дүзу ұстасам, жаңағы Қонаева көшесіне дейін алып шыға аламын ба деп. Мен ойлаймын, осы оқ маған барып кірді. Өйткені менің арқа түскен жерім мынау менің. Мен мына жерден тұрып, мына жерден көтеріліп шығам ба екен, осы мен арғатай қайтадан түсем де, арықтың ішімен ползать етіп, Қонаева көшесіне шығам мен. Осы арықпен еңбектеймін. Анау жерге барғанда тіреліп қалам да, жан жағыма қарап жүгіріп шығып, келесіге секіріп түсем мен. Егер де жаңағы сырттан келген адамдар болса, олар бізді бәрібір добивать ететін еді деп ойлаймын мен. Ол сырттан келмеген, бұл өзіміздің, мына өзіміздің сезодан атылып тұрған оқ бұл. Өйткені атылып, сол жерден ғана өткенде атады, басқа жерде атпайды. Басқа жерде атылмайды ғой. Басқа жерде шыққандай не? Сол жерде жаңағы осы жерге кеп түсеміз. Егер басқа ол жаңағы айтып жатыр ғой, ойбай террористтер, ана мына, олар ондай адамдар бізді до конца кеп добивать ететін еді. Ол добивать еткен жоқ, олан жерде отырған өздерінің жанын сақтап қалам деп отырған адамдар олар. Өздерінің өзіміздің жанымыз аман болса болды, басқаны ол. Басқа мына мирный жительдер ма, басқа ма, олар қараған жоқ. Ешқандай блокпост жоқ, ескерту жоқ. Ешқандай ескерту жоқ, ескертілмеген. Или хотя бы рациямен айғалап жаңағы ескертпейді ғой, ескертілмеген, онда ескерту мүлде жоқ. Содан кейін біз осы жер, біз заправкаға барып келеміз деп шыққанбыз. Бұндай жағдай болады деп ойлаған жоқпыз біз. Сонда қараңызшы, менің жолдасыма тиген оқ мынау ғана болып тұр ғой. Жалғыз тесілген оқ жолдасым былай отырады, сонда мына құлағының түбінен тиіп, жаңағы мына жағынан шығады ғой. Жаңағы сол жақтан кіреді де оң жағынан шығады. Сонда осы жалғыз оқ менің жолдасыма тиген екен. Ал қалған атылған оқтың бәрі Андрей жолдасына тиген. Бірақ маған соның ішінде екі оқ тиген. Оқ тиіп еңбектеп орталыққа жеткен Лауранды туыстары үйіне әкеткен. Жедел жәрдем келуден бас тартқан соң ауруханаға өздері апарған. Ал көлік әлі күнге сол орнында тұр. Көліктен 200 метрдей жерде кішкентай көшенің қиылысы бар. Оқтың сол тұста тигенін шашылып жатқан терезе сынықтары да көрсетіп тұр. Ал кішкентай көшенің арғы басында Талдықорған қалалық уақытша оқ шаулау абақтысы СИЗО тұр. Бізді онда жақындатпақ түгілі алыстан да түсіруге рұқсат берген жоқ. Кеше 16 қаңтарда Ішкі істер министрлігінің оңтүстік өңірлік әскери тергеу басқармасы Қайрат Нұрғалиев пен Андрей Карпеленко және Лаура Нұрғалиева мінген көлікті 18404 әскери бөлімінің қызметкерлері атқан. Әскерилердің іс-әрекетінде қылмыстық құқық бұзушылық бар деген хабар таратты. Үйдің ішінде тренш болатын бір адам қалмады ғой әкем. Екі қатынды тастап кетті. Екеумізге сеп болып жүр үшін. Басқа не істейміз енді? Сейтін қайран жоқ жанымыз.